Мынау прям бесценный нәрсе ғой. Хоть и она маленькая, 15-16 сантиметров, игрушка идет в ладошку, да, она очень привлекательная, мягкая. Балапаныңыз сіздің прям қызығып ойнайды. Носики, глазики на безопасном креплении. 50 сантиметрлік қоянның бағасы со скидкой 22 000 теңге, қыздар. Өте үлкен болады, мынандай болады, эфирда көрген шығарсыздар, үлкен, прям объемный. У нее ушки тоже 50 сантиметров, глаза огроменные, 20 миллиметров, 2 сантиметра объема, да, кірпіктері мынандай үлкен, объемная такая игрушечка получается. Рахмет, Гүл ханым, сердцаңызға рахмет. Мынандай аюды, қыздар, 45 сантиметрлік аю болып шығады, где то 5 раз... У меня всегда по мастер-классу идет 45 сантиметров, но когда я изготавливаю вот такого мишку, у меня получается 46-47 сантиметров. Такой мынандай мишаняның бағасы 16 500 теңге, қыздар.